Сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы әрбір кеште сіздер үшін жұмыс жасайды. Ақтілек Нарқалаған ағайын, біз сіздердің жақындарыңызға арналған жылы лебіздеріңізді жеткізуге әркез дайынбыз. Добрый вечер, уважаемые наши телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сізді сәлем, Бурабай әндері». Ее ведущая я Камила Тельман и моя коллега Тумарым Бабасанова. Қызғалдақтай жайнай берсің өмірің, судай толып көтерілсің көңілің, ешқашанда көңіліңді кіршалмай, бақытты да ұзақ болсын өмірің, дей келе жылына бір рет келетін мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Әрдайым көңілдеріңіз жадыраңқы, өмірлеріңіз нұрға тола берсін. Осындай әдемі тілектерді жеткізе отырып, бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне мына бір әсем әуенді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Телеканал Кокше поздравляет с днем рождения всех именинников. Желаем, чтобы ваша жизнь была светлой, как ясный солнечный день, безоблачной, как небо над пустыней. Крепкого вам здоровья, безмерного счастья, удачи во всех начинаниях. Тек менде келмейтін шектеуге жадырап көптемде нұрымды төккен
Стать папой – это очень важно, приносит детей счастье в дом, и к этому стремится каждый, достоин зваться кто отцом. Стать папой многие мечтают, а ты уже сегодня стал. Пусть поздравления не смолкают, ведь самый лучший день настал. Бала өмірдің мәні, отбасының шаттығы, шаңырақтың берекесі мен сәні. Шыр етіп дүниесігін ашқаннан, әрбір жанның көңілін жадыратып, жүзіне күлкі сыйлайды. Қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын, алты алаштың абыройын асқақтатар азамат пен азаматша болсын дей отырып, тәуелсіз елдің тал бесігіне тербетіліп, өмірге келген жас нәрестенің саны қанша екен? Бұл сауалнамамыздың жауабын мамандардан сұрап білейік. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Өткен тәулікте қанша сәби жарық дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 24 сәби дүниеге келді. 12 ер бала, 12 қыз бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Маңдай жарқыраған ұл-қыз болып ер жетіп, келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары. Аселя Сылбековна, мы благодарим за такую приятную весточку и хотим посвятить следующую музыкальную композицию именно для вас. Сингейшегу
Бағдарламамыздың келесі құттықтау легін 49 жасқа толып отырған Зеренді ауданының Ақан ауылының тумасы Ержан Санақұлының құрметіне арнаймыз. Құрметті қуаныш иесіне қажымас қайрат, деніңе саулық тілей отыра мына бір жыр жолдарын арнаймыз. Өмір жыры таусылмасын мәңгілік, тұрсын алдан арайланып таң күліп, бақыт болсын әрқашанда жолығар, шаттығыңыз таусуындай молығар. Тілеймін бақытты өмір ашық аспан, жалғанда тілек бар ма одан асқан. Аман боп жанұяң мен бауырларың, жалғансын ақ таңдарын нұрын шашқан. Дей келе осынау мерейлі мерекесімен жұбайы Зайгүл, қызы Дана, ұлы Дамир, немересі Ақназар, кеу баласы Алмас. Құдасы жас қайрат, құдағыы Марал құттықтап, жалынды да жақсылыққа толы сәлемін әсем әнмен жолдайды. Жақындарыңыз сізге өмірдің бар жақсылығын тілеп, ағжарма адал тілектерін арнайды. Ержан Симбаев, поздравляем вас с днем рождения, желаем счастья и добра, любви, семейного благополучия, от жизни брать все только лучше. Улыбок много, море вдохновений, во всех делах успехов и везения, в карьере вверх стабильно продвижение, а в дружбе верности и уважения, в семье гармонии, поддержки, понимания, чтоб исполнялись все заветные желания. Шағы бар қашанда адаспас жол нұсқадан келуші еді әр қашанда менің саған ұқсағым асқар тау болып жанымызда куә боп өскен шағымызға аман жүр біздің бағымызға асыл әке Алғанын сезбей қара көздің Тірегі болып балаңыздың Серігі болып анамыздың Аман жүрші асыл әке Сіндей құдыреттің Бабалардың ізісің Қаншама жол жүріп өттің Сен қайыспай біз үшін Сөндірмеген жан алауын Жан әкешім тарланым Мадал болып балаларым Орындалсын арманым жанымызда күлә боп өскен шағымызға аман жүр біздің бағымызға асыл әке асыл әке салғанын сезбей қара көздің тірегі болып балаңыздың серігі болып анамыздың аман жүрші асыл әке жанымызда көбіп өскен шағымызға аман жүр біздің бағымызға асыл әке асыл әке салғанын сезбей қара көздің тірегі болып балаңыздың серігі болып анамыздың аман жүрші Asıl eke Na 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 na
Келесі құттықтау кезегін бүгінгі туған күн иесі 4 жасқа толып отырған Алан Қонысбай есімді бүлдіршінге арнаймыз. Құрметті туған күн иесі, саған балдай тәтті балалық шақ тілей отыра мына бір өлең жолдарын арнаймыз. Көлде көңіл тілеймін таусылмайтын, өзенде өмір болсын сарқылмайтын, аспанның айлы түнде ашық болсын, дұшпанның бір өзіңде қашық болсын. Айта берсек тілек көп таусылмайтын, жаза берсек қалам көп майыспайтын, жүректегі тілекті өлеңменен жеткіземін мен саған шын көңілмен. Қуаныш иесі Аланға қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын үлкен азамат бол. Өмір жолы сені ешқашан адастырмай, әр басқан қадамына Аланның нұры жаусын деген ізгі тілектерін атасы Қонысбай мен әжесі Мариям жолдап отыр. Алан Қонысбай, прими искренние поздравления с днем рождения от дедушки Қонысбая и бабушки Мариям. В 4 года для тебя открыт весь мир. Хочется пожелать с каждым днем познавать его светлые стороны. Оставайся веселым и жизнерадостным, любознательным и общительным, талантливым и чудесным ребенком. И следующая композиция звучит именно для тебя.
Солдат – это не только гордость всей семьи, но и надежная защита в любой ситуации. Служба в армии для каждого юноши – нелегкое испытание, которое нужно пройти с достоинством, честью, силой, смелостью и упорством. Поэтому желаем вам быть достойными военнослужащими, терпения вам, сил и крепкого здоровья, ведь оно как никогда вам пригодится именно в армии. Көп байрақ арайлаған нұртанымыз, жігіттің сынға түскен сұлтанымыз, дұшпанға қатал болған досқа берік, жау жүрек бауыржанның ұрпағымыз. Келесі кезекте Алталаштың аманатын арқалаған Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары өздерінің ата-анасына, туған туысқандарына жалынды сәлем жолдайды. Мен қатарда жауынгер Ботахан Сырым Жангелдіұлы Көкшетау қаласы 55-10 әскери бөлімінде қызметімді атқара отырып, Ақтөбе облысы Алға ауданында отбасыма сәлемімді жолдаймын. Дәл осындай рухты сарбаздарымыздың жылы лебіздерін жалғастырып, олардың туған туыстарына мына бір сазды әуенді жолдаймыз. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп, қызыл өрік.
подошла к концу наша музыкально-поздравительная программа «Сізді сәлем, Бурабай Индира». Ее ведущие я, Камила и Тумарым. Әрбір жаңа күннен жақсылық күткен ағайын, «Сізді сәлем, Бурабай Индира» құттықтау бағдарламасы жақындарыңызға жүрек жарды тілектеріңізді білдіруге керемет мүмкіндік беретінін тағы да естеріңізге саламыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Жүздеріңізден нұр таймай, көңілдеріңізді кірбін шалмай, жаздың шұғылалы шуақты күнінде эфирде жүздескенше аман, сау болыңыздар.